Өзге де жаңалықтар. Орталық сайлау комиссиясының мүшелері 19 наурызға тағайындалған Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі мен мәслихаттары депутаттарының кезектен тыс сайлауын өткізу мәселелері бойынша облыс орталығында көшпелі семинар өткізді. Шараға аумақтық сайлау комиссияларының мүшелері, кандидаттардың сайлауалды штабтарының өкілдері, халықаралық байқаушылар мен бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері қатысты. Өңірде орталық сайлау комиссиясының күнтізбелік кестесіне сәйкес кандидат ретінде тіркелген тұлғалармен үгіт-насихат жұмыстары жүргізілуде. Мәліметтерге сүйенсек, облыс бойынша барлығы 499085 адам сайлаушылар тізіміне енгізілген. Бұл тізім әрбір учаскелік сайлау комиссияларына берілді. Енді бүгінгі күні Шығыс Қазақстан облысында Өскемен қаласында Қазақстан Республикасы орталық сайлау комиссиясының төрағасының орынбасары Константин Викторович Петровтың, комиссия мүшесі Сәбиля Сапарқызы Мұстафинаның қатысуымен үлкен семинар, көшпелі семинар өткізіліп жатыр. Басты тақырыбы бұл осы сайлау жұмысының ерекшеліктері туралы. Қазір уақытта осы өңірдегі барлық учаскелік сайлау комиссиясы жұмыстарына кірісті. Облыс бойынша 533 сайлау учаскелері жұмыс істеп тұр. 19 наурызда дауыс берушілерге әртүрлі түстегі 5 бюллетен ұсынылмақ. 4 наурыздан бастап әр тұрғын өзінің дауыс беру учаскесінде бар жоғын анықтай алады. Фатима Тілеханқызы, Диас Талғатұлы, Алтай, ақпарат.